Салеметсізбе, құрметті көрермендер. Сіздерді каналымда көргеніме разымын. Бүгін біз ертегі рубрикасының келесі санында жолығып отырмыз. Және бүгінгі оқитын ертегі ол JHONNY-CAKE деп аталады, лепешка деп аударылады. Сонымен бастайық. Once upon a time there was an old man, an old woman, and a little boy. Баяғы өткен заманда шал мен кемпір және кішкентай бала болыпты. One morning the old woman made a JHONNY-CAKE and put it in the oven to bake. Күндердің бір күнінде кемпір шелпек пісірді де, оны пешке пісіруге қойды. You watch the JHONNY-CAKE while your father and I go out to work in the garden, said the old woman to the boy. Сен мына шелпекке қара, әкең екеуміз бақшаға барып келгенше, деді кемпір кішкентай балаға. So the old man and old woman went out and began to hoe potatoes and left the little boy to look after the oven. Сөйтіп, шал мен кемпір картопты түптеуге бақшаға шығып кетті де, баланы пеште тұрған шелпекке қарауды тапсырды. But he didn't watch it all the time and suddenly he heard a noise. Ол барлық уақыт бойына оған қарамады, және бір кезде ол бір дыбысты естіді. The boy looked up. Бала қарады. The oven door had opened itself. Пештің аузы өздігінен ашылып кеткен. Then JHONNY-CAKE jumped out of the oven and rolled towards the open door of the house. Сөйтіп, шелпек пештен секіріп түсті де, үйдегі ашық есікке қарай дөңгелей жөнелді. The little boy ran to shut the door, but JHONNY-CAKE was too quick for him and rolled through the door, down the steps and out into the road. Бала оның артынан есікті жабуға тырысып жүгіре жөнелді, бірақ JHONNY-CAKE одан тез дөңгелеп кетті де, есікке қарай жетіп, жолға төмен түсіп, сыртқа қарай шығып кетті. The little boy cried out to his father and the mother and he ran after JHONNY-CAKE as fast as he could. Кішкентай бала папасы мен мамасын айғайлап шақырып, JHONNY-CAKE'тің артынан шамасы келгенше жүгіре жөнелді. When the parents heard the noise, they threw down their hoes and gave chase too. Әке-шешесі осы шуды естігенде, түптеп жатқан картоптарын тастай салып, олар да артынан қуа жөнелді. But JHONNY-CAKE outran all three a long way and was soon out of sight, while they had to sit down, all out of breath, on a bank to rest. Олар демін басып алуға жол бойына отыра кеткен кезде, JHONNY-CAKE үшеуінде басып озып, көзден ғайып болды. On went JHONNY-CAKE and soon he came to well diggers who were digging a well. Сөйтіп, JHONNY-CAKE ары қарай дөңгелей жөнеліп, құдық қазып жатқан жер қазушыларға жолықты. He looked up from their work and called out, Where are you going, JHONNY-CAKE? Ол жұмыстарын тоқтатып, оған айқай салды. Қайда бара жатсың, JHONNY-CAKE? He said, I have outrun an old man and an old woman and a little boy and I ran outrun you too. Ол айтты, мен атамнан қаштым, мен апамнан қаштым, мен баладан қаштым, сендерден де қашып кетемін. Can you? Well, see about that, said they, and they threw down their picks and ran after him. Солай ма? Көрейік онда, дейді де, олар да оның артынан қуа жөнелді. But they couldn't catch up with him and soon they had to sit down by the roadside to rest. Ол оны ұстай алмады, сосын олар да жол бойына демалға отырды. On ran JHONNY-CAKE and soon he came to two ditch diggers who were digging a ditch. Where are you going, JHONNY-CAKE? asked they. Дөңгелеген үстіне дөңгелей отырып JHONNY-CAKE арық қазып жатқан арық қазушыларға жолықты. Олар, JHONNY-CAKE, сен қайда бара жатырсың деп сұрады. He said, I have outrun an old man and an old woman and a little boy and two well diggers and I can outrun you too. Мен атамнан қаштым, мен апамнан қаштым, мен баладан қаштым. Екі құдық қазушылардан қаштым. Және сендерден де қаша алам. Can you? We'll see about that, said they, and they threw down their spades and ran after him too. Солай ма? Солай деп ойлайсың ба? Онда көрейік.
деді де олар қолдарындағы күректерін тастай салып, оның артынан қуа жөнелді. But Johnny-Cake soon outran them also, so they gave up the chase and sat down to rest. Бірақ Johnny-Cake оларды да басып озды, сондықтан олар беріліп демалуға отырды. On went Johnny-Cake, and soon he came to a bear. The bear asked, "Where are you going, Johnny-Cake?" Дөңгелеген күйі Johnny-Cake аюға келді. Аю одан сұрады: "Johnny-Cake, сен қайда барасың?" He said, "I've outrun an old woman and an old man and a little boy and 2 well diggers and 2 ditch diggers, and I can outrun you too. Oh. Ол айтты: "Мен апамнан қаштым, мен атамнан қаштым, мен баладан қаштым, мен құдық қазушылардан қаштым, арық қазушылардан қаштым, және сенен де қашам." "You can you?" said the bear in his gruff voice. "Солай ма?" деді аю гүрілдеген даусымен. "We'll see about that." Оны көре жатармыз. And the bear ran as fast as his legs could carry him after Johnny-Cake, who never stopped to look behind him. Сөйтті де аю оны көтеріп жүрген аяқтарыменен барынша тез жүгіріп, артына тоқтап бұрылып қарамайтын Johnny-Cake'тің артынан қуа жөнелді. But soon the bear was left so far behind that he gave up the chase at last, and he lay down by the roadside to rest. Кейінірек аю оның ұзап кеткенін көріп, қуғанын доғарып, жолдың бойына демалуға жата кетті. On went Johnny-Cake, and soon he came to a wolf. Johnny-Cake болса, қасқырға келді. The wolf asked, "Where are you going, Johnny-Cake?" Қасқыр сұрады: "Сен қайда бара жатсың, Johnny-Cake?" He said, "I've outrun an old man and an old woman and a little boy and 2 well diggers and 2 ditch diggers and a bear, and I can outrun you too. Oh. You can you?" said the wolf in the horrible angry voice. "Солай ма?" деді қасқыр қорқынышты ашулы даусымен. "We'll see about that." Оны көре жатармыз. And he ran after Johnny-Cake, who went on and so fast that he would too slow that he couldn't hope to catch him, and he too lay down to rest. Сөйтіп Johnny-Cake'тің артынан жүгіре жөнеледі. Оның жүгіргені сондай, оны ұстауда ешқандай үміт жоқ екенін көріп, жол бойына демалуға жата кетті. On went Johnny-Cake, and soon he came to a fox that lay quietly in a corner by a fence. Жүгіріп отырған Johnny-Cake көп ұзамай шарбақтың бұрышында тыныш жерде демалып жатқан түлкіге келіп жетті. The fox called out in a sharp voice, "Where are you going, Johnny-Cake?" Түлкі өзінің өткір даусымен: "Қайда бара жатсың, Johnny-Cake?" деп айғайлады. But the fox didn't get up. Бірақ түлкі орнынан тұрмады. Johnny-Cake said, "I've outrun an old man and an old woman and a little boy and 2 well diggers and 2 ditch diggers, a bear and a wolf, and I can't outrun you too. Oh. Johnny-Cake айтты: "Мен атамнан қаштым, мен апамнан қаштым, мен баладан қаштым, мен құдық қазушылардан қаштым, мен арық қазушылардан қаштым, аюдан және қасқырдан қаштым, әнді сенен де қаша аламын. I can't quite hear you, Johnny-Cake. Won't you come a little closer?" said the fox and turned his head a little to one side. "Мен сені естімей тұрмын, Johnny-Cake. Бері қарай кішкене жақындайсың ба?" деді түлкі, басын сәл ғана бір жағына бұрып. Johnny-Cake stopped running for the first time. Johnny-Cake жүгіруін тоқтатты. Then he went a little closer and called out in a very loud voice, "I've outrun an old man and an old woman and a little boy and 2 well diggers and 2 ditch diggers and a bear and a wolf, and I can outrun you too. Oh. Johnny-Cake кішкене жақын келді де бар даусымен айғай салды: "Мен атамнан қаштым, мен апамнан қаштым, мен баладан қаштым, мен құдық қазушылардан қаштым, арық қазушылардан қаштым, аюдан, қасқырдан қаштым, және сенен де қаша аламын. Oh, I can't quite hear you. Won't you come a little closer?" said the fox in a weak voice as he turned his head towards Johnny-Cake and put one paw behind his ear. "Тағы мен сені білдей естімей тұрмын, кішкене тағы да жақындай түсесің ба?" деді түлкі әлсіз даусымен. Басын Johnny-Cake жаққа бұрды да құлағының артына қолын былай қойды. Johnny-Cake came up closer.
Johnny-Cake оған жақындай түсті. He leaned towards the box and screamed out. Ол оның бетіне қарай төнді де айғай салды. I've outrun an old man, an old woman, and a little boy, and two well diggers, and two ditch diggers, and the bear, and the wolf, and the can outrun you too. Oh, oh. Мен атамнан қаштым, мен апамнан қаштым, мен баладан қаштым, мен құдық қазушылардан қаштым, арық қазушылардан қаштым, аюдан қаштым, қасқырдан қаштым, және сенен де қаша аламын. You can you? Cried the fox and snapped up the Johnny-Cake in his sharp teeth in the twilight of an eye. Солай ма? Деп айғай салды түлкі. Сөйтті де Johnny-Cake'ті өткір тістерімен көзді ашып жұмғанша тырс дегізіп тістеп алды. Сонымен ертегі аяқталды. Алдында біз осыған ұқсас ертегі айтқан болатынбыз, Пішінай бала жайлы. Бұл да соған ұқсас. Орыстарда Колобок дейді, осы ертегіге ұқсас. Ағылшындарда міне JHONNY-CAKE деп атайды екен. Бұны да біле жүрейік. Сонымен назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі сабақтарда жүздескенше сау, сәлематта болыңыздар.